Елде соңғы уақытта такси қызметінің бағасына қатысты шағым көп. Еш жерде шекті бағасы қойылмайтын бұл қызметтің ақысын әркім өзі белгілеп жүрген рас. Кей тұрғындар жанармай бағасы реттеліп, газ екі есе арзандаса да такси қызметінің әлі де қымбаттап тұрғанына наразы. Дегенмен Шахан кентінің таксопарктері бірлесіп, қызмет құнын 250 теңге көлемінде ұстап тұруға уағдаласты. Жергілікті билік осындай ұсыныс жасаған екен. Мұны таксопарктер құптап, бағаны кемі жарты жыл ұстап тұруға ықылас білдіріп отыр. Люди смотрят за ценами, как... Пандемияға дейін күніне 150 шақырту түсетті. Кейін азайып қалғаны рас. Қазір елдегі жағдай салдардан бағаны ұстап тұруға уағдаластық. Бірақ 250 теңгеден арзандату мүмкін емес. Себебі көлікті жөндеу керек, құятын бензинің бар дегендей. Сондықтан ең тиімді баға осы деп шешті.